Грузия экономикасы да осы коронавирустан шатқаяқтап тұр. Әсіресе ауыл шаруашылығы саласында түйткіл көп. Айталық елдегі шаруалар бұйыл өнімін сыртқа шығара алмай қаламыз ба деп қауіптенеді. Басты үміт енді үкіметте. Грузия орман жаңғағы бойынша әлемдегі экспорттаушы елдердің үздік бестігіне кіреді. Отандық өнімнің 90% елдің батыс бөлігінде Абхазиямен шекаралас аймақта өсіріледі. Сондықтан болар жергілікті тұрғындар үшін дәл осы майлы дақылдар күнкөрістің жалғыз көзі. Былтырғы өнім түгелдей сатылды. Тек Галф өңірінің тұрғындарына сатуға байланысты қиындықтарға тап болды. Дегенмен шекара ашылған соң жаңғақтарды өткізу жаға қайта қалпына келеді. Бірақ олар төмен бағамен сатылады. Жалпы былтыр біз 40 мың тонна өнім алған едік. Биыл 55 мың тонна жаңғақ жинаймыз деп отырмыз. Грузия осы орман жаңғағын ең көп экспорттаушы ел болғанмен, мұны өсіріп сатудың да өз қияметі бар. Бір уақытты өнімді қандала талап, түк қалдырмаған еді. Шаруалар мұның да амалын енді таба бастағанда коронавирус килікті. 2 жыл бұрын қандала қаптап кеткен еді. Соның салдарынан құрвар шығынға баттық. 4 жыл бойы шаруалар мен билік осы бір жәндіктердің көзін құртумен әлек болды. Ақыры мәселе шешімін тапты. Бүгінде егістік алқаптарымыз қайта қалпына келді. Бірақ індеттің кесірінен жұмысшылар азайды. Егер жұмысшылардағы 20%-ке көбірек болғанда жақсы болар еді. Өйткені адамның аздығы қол ұзартпай тұр. Қанша дегенмен індет кезінде де жаңғақ өндірісі тоқтаған жоқ. Өндірушілер майлы дәнге сұраныс азайғанмен оның қайтсе де өтетініне сенімді. Өйткені осының алдында мемлекет шабдалы сатуға көмектессе, енді жүзім өсірушілерді қолдау бағдарламасын іске қосқан. Ғани Мұқаш, Юлия Тужылкина, Хабар 24, Грузия.